Хабарымыз жалғастырамыз. Кәсіпкерлер ашық қосымшасын қолдап отыр. Бүгінде отандық IT компания әзірлеген қосымшаға қаланың 270 нысаны қосылған. Қолында смартфоны болмаған тұрғындар мекемеге қалай кіреді? Сюжеттен көріңіз. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты тығырыққа тірелген кәсіпкерлер үшін бұл жүйенің артықшылығы бар екендігі белгілі. Енді олар жұмысын тоқтатпай-ақ үздіксіз жұмыс істеуге көшті. Как стартовала программа «Ашық», мы сразу же начали работать по ней. «Ашық» қосымшасы іске қосылған күннен бастап біз бұл жүйеге қосылдық. Осы қондырғының арқасында біздің мекеме жұмыс істеп жатыр. Қызметкерлеріміз де жұмыссыз қалмады. Бұл жүйе өте тиімді. Қазір адамдардың еті үйренді. Если нет программы, в принципе, ничего страшного. Қолымыздағы телефонды жанымыздан бір елі қалдырмаймыз. Енді тіпті ұмытпайтын түріміз бар. Өйткені кәдімгі кілттің рөлін атқаруға көшкен телефонсыз қазір ешбір нысанға кіре алмаймыз. Ал барлық жерде есік ашық болсын десеңіз, смартфоныңызда міндетті түрде ашық қосымшасы болуы керек. Ал қолында смартфоны жоқ тұрғындар не істемек? Не у всех людей имеется программа «Ашық», да, установлена. Барлық адамдардың ұялы телефондарында қосымша болмауы мүмкін. Бұл жағдайда мекеменің қызметкері келген тұрғындардың жеке деректерін тексеріп ғимаратқа кіргізеді. Айта кету керек, «Ашық» қосымшасымен жұмыс жасайтын кәсіпорындарда мониторинг топ тексеріс жүргізеді. Буквально просто охранник сканирует их штрих-код на удостоверение, либо же вводит ин и выдает им статус. Айта кету керек, ашық қосымшасын қолдану не қолданбауды әр мекеме өзі білет. Алайда жұмысы тұралып қалған кәсіпкерлер қосымшаны қуана қолданып жатыр. Әзірге Павлодар қаласының өзінде 270 нысан ашыққа қосылған. Айыл Мұрахмұжанова, Юрий Белевский, Ертіс, Ақпарат.